Көлік логистика саласын қарқынды дамыту стратегиялық міндет. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында да баса айтқан еді. Бұл ретте Сәтбаев университетінде тұңғыш теміржол инженері, алаш зиялысы ағартушы ғалым Мұхамеджан Тынышбаевтың құрметіне көлік инженериясы және логистика мектеп ашылды. Ашылу салтанатында теміржол мамандары мен белді ғалымдар бас қосты. Қазақтың тарихында тұңғыш жоғары инженерлік білім алған адам нөмір бірінші Мұхамеджан Тынышбаев. Анау осын қызларды деп еліміз Ақмешіттен бастап, мұна жақта Семейден келе жатқан екі жағын түйістірген, мұна жерді соғысында Айнабұлақ дейтін жерде жолды түйістіріп, барлық разия станцияның бәріне ат қазақша ат қойған, барлығы соны жүргізген, бүкіл қазақты оқытып, тәрбиелеп, теміржолға бейімдеген адам Мұхамеджан Тынышбаев. Қазақстанның көлік және коммуникация әлеуетін қалыптастыруда Мұхамеджан Тынышбаевтың көшбасшы екені сөзсіз. Инженердің Түркістан Сібір темір жолын салудағы еңбегі өлшеусіз. Ал жаңа мектепте оқытуды білікті профессорларған емес, практикалық тұрғыда тәжірибесі бар ірі автокөлік кәсіпорындары мен компаниялардың мамандары жүргізеді. Мен өте қуаныштымын бүгін. Сәтбаев атындағы университеттің ұжымына, профессорларға алғысым зор. Өйткені бұл алаштың ардақтыларын ардақтап, адамның артериальный давлениесі сияқты, қан айналысы сияқты теміржолдың арқасында біздің әлі табыстардың табысқа біздің қазақ елі жете береді деп ойлаймын. Факультет, институт деп жатады, қазір школа деп аталады. Сондықтан осы мектепте осындай бағытқа, соның ішіндегі теміржол саласы мен логистика саласын дамыту бағдарламасын іс жүзінде дамытайық дедік. Оны министрлік образованиядан алдық жаңа келісім шартты. Өздігінен ол көлік пен логистика дамымайды ғой. Сондықтан керемет жақсы кадрларды осы Сәтбаев атындағы университеттен шығады деп ойлаймын.